Елдегі эпидахуал аса мәз емес, сондықтан аяқты алшаң басып, қаннен қаперсіз жүрмеген абзал. Аурудан ада болам десеңіз, сақтықты өзіңізден бастаңыз. Өйткені күн санап Атырау облысында індетпен ауырғандар саны азаяр емес. Қазір әріптесім Сағындықтың Нұргүлі бізбен тікелей байланыста тұр. Нұргүл, облыстағы жағдай қалай? Толығырақ айтып берсең, сөз өзіңде. Нұргүл, сіз байланыстасыз. Рахмет, студия, біз байланыстамыз. Зейін, өткен тәулікте өңірде 111 адамнан COVID-19 инфекциясы анықталды. Қауіпті дертке шалдыққандардың 29-ы Атырау қаласынан тіркелген, ал ауру жұқтырғандардың басым бөлігі әдеттегідей теңіз кенішінде, яғни онда 71 жұмысшы науқастанған. COVID-19 инфекциясын жұқтырған науқастардың 26-сында ауру симптомды түрде өтуде. Соңғы мәліметке сәйкес өткен тәулікте инфекциядан 63 адам емделіп шықты. Нұргүл, ауру жұқтырғандардың саны жайлы ақпарат түсінікті. Бүгіннен бастап бас мемлекеттік санитардың жаңа қаулысы шыққаны белгілі. Құжатта қандай маңызды өзгерістер бар? Дейін, сөзіңнің жаны бар. Жалпы жаңа қаулыда халыққа қызмет көрсету орталықтарының жұмысына байланысты біраз өзгертулер енгізілді. Енді халыққа қызмет көрсету орталықтары таңертеңгі 8-ден кешкі 6-ға дейін қызмет көрсетеді, ал сенбі, жексенбі күндері мүлдем жұмысын тоқтатты. Сонымен қоса қоғамдық тамақтану орындарына да біраз өзгертулер енгізілді. Енді олар тек қана кешкі 10-ға дейін қызмет көрсете алады. Сонымен қоса спорттық кешендер, спа салондары енді сенбі, жексенбі күндері мүлдем қызмет жасамайды. Және де халық көп шоғырланатын мәдени орындардың бірі кинотеатрлар, театрлар енді мүлдем әзірге осы инфекция кезінде жұмысын тоқтата тұратын болып шешім қабылданды. Сонымен қоса бұрынғы қаулыдан келіп түскен өзгерістер осындай. Тәж тажалдың кімнің етегіне ал кімнің балағына жармасып келері белгісі. Сондықтан сан соқтырып қалмаймын десеңіз, құрметті көрермен, міндетті түрде бетперде тағыңыз, қатаң түрде санитарлық талаптарды сақтаңыз. Өйткені саулық сақтықта, ал сақтық сіздің қолыңызда. Зейін, мендегі бар ақпараттар осындай. Сөз кезегі өзіңде. Рахмет, бізбен байланыста болған Сағындықтың Нұргүлі, өзге де жаңалықтарға ойыссақ.